Қаңыраған ойын алланы бос қалған аттракциондар бұл Петропавл қаласындағы балаларға арналған саябақтың қазіргі карантин кезіндегі көрінісі. Үкіметтің тамыздың 2-сіне дейін карантинді ұзарту шешіміне сай қазір жабық тұр. Жұмысшылар табыссыз қалып тұрмыс қиындағанын айтады. Воздух и вода – наши лучшие друзья. Где солнце, витамин где D. Воздух? Вот парк, пустой, закрытый. А чем парк. Они дома дышат? Ладно, кто в частных домах живет, можно выйти во двор. А в благоустроенных квартирах какой иммунитет может быть? Тем более, я понимаю, вот нас закрыли, если бы у нас не соблюдали все меры. Я вот кассир, допустим, мы сидели весь день, погода прекрасная, мы сидим в кассе, как положено, перчатки, маски на нос. Саябақ жаздағана жұмыс істейді. Қызметкерлердің сөзінше табыста сол санаулы бірнеше айда түсет. Қалған уақытта жұмыс жоқ. 22 жылдан бері осы жерде күйеуі-күйеуі қатар істейтін айтқан Ирина, бір шаңырақтан екі адамның бірдей жұмысыз қалуы күн көрісті тіпті ауырлатып жіберді дейді. Искать новую работу где-то. Қазір қиын уақытта жаңа жұмыс іздеу оңай емес. Күйеуім осы кәсіпорында жұмыс іздеп білігін арттырып отырады. Аттракциондарға рұқсаты бар. Басқа жұмыс іздеу ақылға сыймайды. Әрі қарай не істейміз? Алдағы уақытта бізге бас санитарлық дәрігердің талаптарын орындай отыра жұмыс іздеуге рұқсат береді деген үміттеміз. Біздің отбасы сәуір мен мамыр аралығында 42500 теңге жәрдемақы қалды. Және бізге маусымның 1 мен 18 күн аралығында жұмыс істеуге мүмкіндік берді. 42500 теңгені тағы аламыз деп отырмыз. Бірақ біздің заманда 42500 деген енді күлкілі. Наше время смешно. Ирина Безматерина балалар аттракциондарының бірінде контролер болған. Карантинде жұмыс тоқтаған соң әкімдік ұйымдастырған бос орындар жәрмеңкесіне барғанын айтады. Бірақ зейнетке 2 жыл ғана қалғандықтан ешкім жұмыс қалмапты. Хотелось бы, чтобы нас открыли. Жұмыс істеуге рұқсат берсе дейміз, өйткені жұмыс бәріне қажет. Біз көп жыл бойы осында жұмыс істеп келеміз. Сондықтан да менің жасымдағы адамдарға басқа жұмысқа орналасу өте қиын. Іздеп көрдік, алмайды. Сондықтан біздің жұмысты ашса дейміз. Парк қожайыны да қызметкерлерінің пікірін қуаттайды. Аттракционның кейбірін несиеге алғанын айтқан ол, қарызым көбейіп барады және маусым айында 18 күн барлық талапты орындай отырып ешкімге ауру жұқтырмай жұмыс істедік дейді. Я надеюсь, что с 3 числа... Карантин шектеулер жеңілдетілген кезде тамыздың ішінен бастап санитарлық талаптарды орындай отырып бізге жұмыс істеуге рұқсат береді деп ойлаймыз. Былтыр 2 айда тапқан табыстың биыл 3-тен 1-і түскен жоқ. Қалалық бас санитар саябақтың нақты қашан ашылатынын айта алмады. Елде коронавирус індеті күшейіп тұрғандықтан карантин ұзара ма, тоқтай ма белгісіз дейді ол. Сөзінше парктің жабылуына нақты себеп бар. Саябақ аумағының сыртында кезек көп болды. Ішінде әрине есікті ашып жауып адамдар тұрды. Ал сыртында адамның қалай топтасқанын, касса мен аттракционның маңын көрдік. Сондықтан қауіпті азайту үшін осындай шешім шығардық. Петропавлда карантинге байланысты сауда және қоғамдық орындар, кинотеатр мен спорт залдар бәрі тоқтаған. Ашық кафелерде демалыс күндері жұмыс істемейді. Солтүстік Қазақстан облысында 2451 адамнан COVID-19 анықталған және 8 тұрғын көз жұмған. Нұргүл Әлінай, Жан Абдрахманова, Азаттық ТВ.